Армыстар, құрметті телекөрермендер, эфирде әлеумет хабары. Елімізде қазан айының алғашқы жексенбісінде ұстаздар күні аталып өтеді. Яғни бұл күн мұғалімдердің, оқытушылар мен жалпы білім беру саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі күні. Бүгінгі хабарымызды біз ұстаздар күніне арнап отырмыз. Ал студиямыздың қонағы Көкшетау қаласындағы нөмірі 10-шы мектептің директоры Жанар Қайратқызы Жүсіпбекова. Жанар Қайратқызы, біздің студиямызға қош келіпсіз. Сәлеметсіздер ме? Рахмет. Ел президентінің Қазақстан халқына арнаған жолдауында жыл сайын білім беру саласына ерекше көңіл бөледі. Биылғы жылы да білім беру саласы назардан тыс қалған жоқ. Сол туралы ойыңызды білсек. Иә, мемлекеттің президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлы жаңа жағдайда Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты жолдауын 2 қыркүйек күні шығарған болатын. Сол жолдаудың 11 бөлімінің, яғни негізгі 5-ші бөлімі бұл білім саласына арналған болды. Қол жетімді әрі сапалы білім деп аталады. Сондықтан да бұл енді әрине біз үшін, ұстаздар қауым үшін бұл қуантарлық бір керемет жағдайдың бірі. Сондықтан да бұл жолдауды мектеп болып, ұжым болып, бізді тыңдап, оны жаңағы жан жақты қарастырып, оқып, насихаттадық өздеріміздің жаңағы отырыстарымызда. Енді не айтуға болады? Ұстаздың еңбегі бұл әрі қызықты да, әрі қиыншылығы мол, сондай бір мамандықтың бірі. Бірақ әрине әрдайымда ұстаздар қиыншылықтан қорықпаған ғой. Енді биылғы жылы да өздеріңіз білесіздер, мынау пандемияға байланысты, COVID-19-ға байланысты барлық мектептер, жалпы әлемдегі мектептердің бәрі қашықтықтан оқытылып жатыр. Сондықтан да сол қашықтан оқып жатқан мектептің бірі міне 10-шы мектеппіз Көкшетау қаласының ішіндегі. Енді не айталам, қиын болса да ұжымымыз ешқандай қиыншылыққа қарамай, білім сапасын ұстап, оны төмендетпей, соны жаңағы балаларға, оқушыларға сапалы білім беруге дайынбыз, білімді беріп те жатырмыз. Ал білім саласындағы басты мәселенің бірі бұл ұстаздардың жалақысы деп айқын анықтапты президентіміз. Ол жерде былай деп айтылған, 2021 жылдың қаңтар айында ұстаздардың жалақысы 25%-ға көтеріледі дейді. Әрине бұл енді мұғалімдер үшін тамаша, 25%-ға көтеріліп қана қоймай, әр жыл сайында осы мәселе көтеріліп, ұстаздардың жалақысы бірақ рет көтеріліп қана қоймай, әрдайым жаңа көтеріліп отыру деген жолдарын мен өз жаңа жолдауда оқып көрдім. Және ұстаздармен де тағы да қайталап айтам, талқыладық. Сонымен қатар бұл жаңағы тағы бір айқындап айтатын мынау ұстаздар күні мерекесінде жаңағы ұстаздардың мәртебесі заңының шығуы. Бұл да ұстаздар үшін керек болатын да, сондықтан бұл мәртебені де қабылдап алдық біз. Қазіргі уақытта бұл мәртебе заңын біз де анық білеміз. Сондықтан бұл да бір енді жақсы қуанышты жағдай. Сонымен қатар жолдауда қай тілде болмасын, қай елде тұрмасын, елді мекенде тұрмасын, сапалы білім берілу керек деп тұр. Иә, дұрыс айтады, сапалы білім беру керек. Сапалы білім берудің жолында мектеп жаңағы басшылары нық жұмыс атқару керек. Қазір де енді қиын жағдай ғой, нық жұмыс атқару керек. Мектептің орынбасарлары жаңағы жұмысты мықты алып жүре білу керек. Ал енді сапалы білім беретін ұстаздар қауымы. Сондықтан ұстаздар қауымына не айтамыз? Төзімділік, төзімді болу керек қазіргі жағдайда. Сонымен қатар мен жолдауда мынандай бір жолдарды оқыдым. Мамандардың негіздеуінше мемлекеттің тек дарынды оқушыларына ғана жағдай жасамай, барлық оқушыларға жағдай жасауымыз керек. Неліктен? Өйткені олардың арасында ара жіктің ұлғаюы пайда болып кетуі мүмкін делінген. Ол жерде маған ұнады. Бұған жол берілмеу керек деп айтқан екен. Ал осыған орай мемлекет кәдімгі қарапайым мектептерге қолдау көрсету керек. Иә, қарапайым мектептерге қолдау қажет. Сондықтан бұл осы жолдарды, жолдаудың жолдарын мен қолдаймын. Өйткені менің өзім мектебім қарапайым мектеп болғаннан кейін, шағын мектеп болғаннан кейін мен осыған өте қуаныштымын.
Және жолдауда кәсіпкерлердің жаңа буын қалыптастыруға басымдық берілу керектігі айтылды. Мектептен бастап жоғары оқу орындарына дейін кәсіпкерлік негіздері атты пән енгізу керектігін көтерді. Осы туралы ойыңыз қалай? Енді біз бұл кәсіби білім берудің бүкіл жүйесін еңбек нарығында сұранысқа ие болатын мамандар қалыптастыруға бағыттағанымыз жөн дейді. Және мынау осы мектептерге жаңадан пән кіргізу керек. Кәсіпкерлік негіздері деп айтады. Кәсіби мамандық, кәсіби бағдар деген енді мектепте жалпы бар, бірақ та енді кәсіпкерлік негіздері деген пән кіретін болса, ол бастауыштан басталып, жалпы мектеп жасынан басталып, жоғарғы оқу орындарына дейін жалғасу керек. Мүмкін ол дұрыс шығар. Жүйелі жалғасып отырған жұмыс болатын болса, онда ол дұрыс бағыт болатын шығар деп ойлаймын. Неліктен? Өйткені қазіргі, мысалы, біздің түлектеріміз 11-ші сыныпқа барғанда қандай мамандықта таңдарларын білмей, қандай жаңағы кім боларларын білмей, сондай жаңағы қиыншылықтарға тап болып жатады. Ал егер де мектеп жасынан ол жаңағы жеке пән болып алынып оқылатын болса, әрине бала кім болатынын, болашақта қандай мамандық таңдайтынын білетін болса, оған ұстаздарымыз біздің бағдар беріп, ол мамандықтың қыр-сырымен түсіндіріп, сонымен қатар жаңаш әсіресе шаруашылық жұмысшы мамандарына көп көңіл бөлінсе деп ойлаймын, өйткені қазір білесіздер, көбіне жаңағы мамандықты таңдайды, университеттерді бітіреді, бірақ та жұмыссыз қалып жатқан біздің студенттеріміз өте көп. Сондықтан да әрине бұны қолдаймын мен, бұнда жеке жаңағы пән болғанын қалаймын, өйткені бала енді кім болатын алдын ала білу керек. Онда ол кім болатын білсе, мамандықты ертерек таңдаса, ол мамандықтың қыр-сырын түсінсе, онда әрине ол жаңағы дайын болады, кәсіби даяр болады, мамандықты таңдай алады деп ойлаймын. Балалар үйірмесі қызметін қайта қалпыну керектігі ол туралы айтылады. Қазіргі уақытта, яғни карантин кезінде мектептерде үйірмелер жұмыс жасап тұр ма? Енді карантин кезі әрине енді кішкене қиыншылық туғызып тұр, оны шындығын айту керек. Бұл енді балалар елдің болашағы, үлкендердің ізін жалғастырушы ғой. Сондықтан да мынау қазіргі қиын уақытта оқушыларымыздың қызығушылығын жойып алмау үшін, оларды дұрыс бағытқа тәрбиелеу үшін ұстаздар қауымы үлкен жұмыс атқарып жатыр. Енді жолдауда балалар үйірмесі жұмысын қайта қалпына келтіру деп айтып жатыр. Дұрыс, бұл өте дұрыс мәселе. Өйткені оқушыларды еңбекқорлыққа, шығармашылыққа, әдемілікке, көркемпаздыққа, өнерпаздыққа тәрбиелеу білуіміз керек, және тәрбиеленуде керек, сондықтан мен оны қолдаймын, олар үйірмелер, жеке мектепте үйірмелер болу керек, енді соңғы кездерде қазір бізде, мынау мектептің жоспарына қарай, бізде 3 сағаттық дене шынықтыру сабағының 1 сағат ойын сағаты болып қалып жатыр да, сол ойын сағатын біз жаңа баскетбол, волейбол, ұлттық енді ойындар керек, сондықтан соған бөліп беріп жатырмыз ғой, дене шынықтыру мұғалімдері бұл жаңа спорттық секциялар жүргізіп жатыр, қашықтықтан болса да жаңағы негіздерін беріп, оны жаңа қашықтықтан үйретіп, соны көрсетіп жатыр. Тіпті енді ол жаңағы балаларды көрмесе де алыстан жаңа қашықтықтан беріп жатса да, тіпті соған байланысты ұлттық жаңа шахмат, тоғызқұмалақ, асық атуға байланысты конкурстарды ұйымдастыруға сондай жұмыстардың барлығы атқарылып жатыр. Бірақ та әрине баламен бірге қасында отырып үйреткеннен артық ешнәрсе жоқ қой. Сондықтан әрине балаларды асыға күтеміз, балалар мектебімізге келсе екен дейміз, бірақ та енді балалардың денсаулығын сақтауымыз керек, сондықтан да төзімділік бәрін жаңа төзіп бағуымыз керек. Президент балалардың күш-жігері мен қызығушылығын дұрыс арнаға бағыттау аса маңызды екендігін айтты. Бұл бағытта мектептерде қандай жұмыстар атқарып жатыр? Енді қазіргі мынау аумалы, төкпелі заман болып кетті ғой. Сондықтан мектептің әкімшілік алдында, мектептің директорларының алдында керемет маңызды да жауапты міндет атқарылу керек. Жалпы атқарылып отыр, және бізге үлкен бір жүк түсіп отыр. Оқушыларымыздың білім сапасын ғана қадағалап қоймай қашықтықтан, сонымен бірге қоса олардың психологиялық ахуалын, олардың жаңағы бос уақытын, олардың құқық бұзушылығының алдын алу, одан кейін жаңағы қауіпсіздік техникаларын сақтау, жаңа өмір қауіпсіздігін сақтаудың барлығы бұл біздің міндетіміз болып жүктеліп отыр. Соған енді біз жаңа мектептің ұжымы болып,
мектептің әлеуметтік педагогы бар, психолог мамандар бар, сонымен қатар сынып жетекшілер арқылы енді біз үздіксіз ата-аналармен бірге үздіксіз күнделікті тығыз байланыста жұмыс атқарып отырмыз. Өйткені қашықтықтан болса да, енді қиындық тоғысса да, олармен жаңақ жеке жұмыс атқарып, сол ата-аналармен бірге жұмыс атқарып, олармен әрдайымда жаңағы бірге болып, сол жағдайды қарастырып отырмыз. Жалпы енді мектептің жылдық жоспары болады ғой, сол жылдық жоспарға қарай отыра сол жұмыстар атқарылып жатыр. Әрине, кей уақыттарда енді қиыншылық туындайды. Әрине, мына білім беру керек, ол білімді бала алу керек, ол тапсырмалардың бәрін орындау керек деген сияқты. Бірақ енді соның ортасында, соның арасында біз осы жаңағы баланың жағдайын қарастырып отырмыз. Қарастырып отырмыз. Бала тәрбиесі, тәрбие жұмысы қатар жүріп жатыр. Енді білім мен тәрбие әрі дайымда бірге жүру керек. Тәрбиесіз берген білім, ол өзіңіз білесіз. Сондықтан жүргізіліп атыр, жүру керек та. Қазіргі карантин уақытында сіз жетекшілік етіп отырған мектепте оқу процесі қалай ұйымдастырылып жатыр? Енді Көкшетау қаласының 10-шы мектепті басқара отырып, бұл енді шағын мектеп. Бұл жерде 44 ұстазымыз бар, соның ішінде 15 шаруашылық қызметкері бар, 498 оқушымыз бар қазіргі уақытта. Сол 498 оқушының 156 оқушысы штаттық режимде оқып жатыр қазірде, ал 342 оқушымыз қашықтықтан оқып жатыр. Енді штаттық режимде өзіңізді қеда белгілі бастауыш сыныптар оқып жатыр. Ол бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейін және даярлық топтарының оқушылары оқылып жатыр. Енді білім беру ошағында осы мектебімізде Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің 611-ші бұйрығының негізінде барлық санитарлық нормалар сақталған. Қазақстан Республикалық білім мен ғылым министрінің, сонымен қатар облыстық білім басқармасының, қалалық білім бөлімінің бұйрығы негізінде, сонымен қатар жаңағы ата-аналардың өтінішін қарастыра отырып, біз жаңағы штаттық режимде 1-ші қыркүйектен бастап ашып, балаларды осы мектепке шақыртып, 15 баладан аспау керек олар, оқытып жатырмыз. Балалар келіп оқып жатыр. Енді күнде, жаңағы күнделікті мектепке келгенде балалардың міндетті түрде температурасы өлшеніп отырады. Яғни ол қатаң түрде солай температурасын өлшеп алып, біз күнделікті балаларды қабылдап аламыз. Тамыз айының соңында штаттық режимге оқуға және қашықтықтан оқытуды ұйымдастыруға іс-шаралар ұйымдастырды. Үлкен жұмыс атқарылды, яғни ұстаздар атқарды, оны өзіміз бірге атқардық. Білім бөлімі қаражат бөлді, сол жаңағы қаражаттың арқасында біз жаңағы ультракүлген лампалар, сонымен қатар антисептиктар, санитайзерлар, маскалар, жаңа керек заттардың барлығы алынды. Енді жаңағы қазіргі уақытта оқушылар да, ата-аналар да, енді бастауыштардың барлығы қуана-қуана мектепке келіп, білім нәрімен сусындап отырған жағдайымыз бар. Ал енді денсаулықты сақтау мақсатында 5-ші, 11-ші сынып оқушылары қазірде қашықтықтан оқып жатыр. Тамыз айында осы қашықтықтан оқыту бойынша үлкен жоспар құрылды. Үлкен іс-шаралар ұйымдастырылды, жанұя жағдайы төмен отбасыларға жаңағы техника таратылды, олардың жаңағы жағдайларын ең алдымен біліп, жаңа саралап алдық, анализдеп алдық, содан кейін барып олардың жаңа барлығына техника таратылды. Сонымен қатар қалалық білім бөлімінен де бізге жаңа техника берілді, ноутбуктар алынды, оларды да біз таратып бердік, осындай үлкен жұмыстар атқарылды. Міне қазіргі уақытта осы кезеңде облыстық білім басқармасынан қаражат бөлініп, сол жаңағы техникаларды қазір қабылдап алып жатырмыз. Бірінші партиясын алып, қазірде міне енді соған таратуға дайындалып отырмыз. Сондықтан да енді ол жаңағы үлкен білім басқармасы жақтарынан да үлкен бізге көмек қолышы беріліп жатыр. Ол үшін де үлкен рахметімізді айтамыз. Ал енді 5 пен 11-ші сыныптардың оқушыларына жаңағы платформа тағайындалған,
сол жаңа онлайн мектеп платформасы, сол платформа бойынша қазір білім берілуде. Жалпы онлайн платформасын ең алдымен әрине әр дайым бір жаңашылдыққа жету, оны қабылдау деген енді қиын болады ғой, бірақ енді қабылдау керек болды, алдымызда сондай міндет жүк артылды, сондықтан да ұстаздарға тамыз айында білгір білікті мамандар осы онлайн платформасы туралы бірнеше жаңағы оқытылу, үйрету, сондай жаңағы семинарларын өткізді. Мектебіміздің ішінде жеке-жеке мұғалімдерге жеке-жеке да қарастырылған жағдайлар болды. Сондықтан жаңағы соны бастап кеттік. Содан кейін жаңа 42 айының басында облыстық білім басқармасының ұйымдастыруымен мониторлық топ құрылды. Сол жаңағы мобильді топ құрылды. Сол мобильді топтың жаңағы мамандары қалалық білім бөлімінен келіп, біздің жаңағы ұстаздарымызбен семинар өткізілді. Ол семинарда да осы онлайн платформасы туралы жетік білдік. Мұғалімдердің өзінің жаңағы бір көптеген бір мәселелері болды. Сол мәселелерді сол семинарларда шешіп, нақтысын біліп, үйреніп алдық. Сондықтан да бұл да бір үлкен жұмыстардың бірі болып саналды. Қайрақызы, уақытымызды тамамдап, жақындап қалды. Мен сізге тағы бір сұрақ қояйын. 1 қазан елімізде қарттар айлығы басталды. Қарттарға құрмет көрсетіп, көңіл бөлуде тәрбиенің бір бөлігі ғой. Бұл бағытта қандай жұмыс жасайсыздар? Иә, бұл бағытта да енді бұл бағытта жылда жұмыс атқарылады. Енді жалпы мынау білім мен ғылым министрінің 227-ші бұйрығының негізінде тәрбие жұмысының тұжырымдамасы бар. Осы тұжырымдаманың негізінде отбасы тәрбиесі, патриоттық тәрбие, рухани да адамгершілік тәрбие, жалпы 8 бағыт. Сол 8 бағыттың 3 бағытын негіздей отырып, біз жаңағы қарттарымызды, қарттар айлығы енді осы қазан айы, сол қарттарымызды қадірлеу, аялау, құрметтеу, пір тұту, енді осыған оқушыларға ұстаздар ғой бағыт-бағдар беретін, тәрбиелейтін сынып жетекшілер ғой. Сондықтан енді оқушыларымызды сол бағытта тәрбиелеп жатырмыз. Зейнет жасындағы ұстаздарымызды, зейнет жасындағы қарттарымызды қадірлей отыра біздің мектебімізде 16 қартымыз бар екен. Сол 16 қартты біз жаңағы кешегі күні ғана барып, бұрын енді жағдай жақсы болған кезде біз оларды әрине мектепке шақырып, өзіміздің сый-сияпатымызды көрсетіп, балаларды көрсетіп, оларға концерттік бағдарлама жасап қуантар едік әрине. Ал енді бұл жағдайда ондай оны жасай алмайтын болғандықтан әр волонтерлік топтар құрылды. Сол топтар арқылы әр жаңа қартымызды біреуінде қалдырмастан әр қартымыздың үйіне барып, өзім де барып қайттым бірнеше үйге, барып қайтып соларды құттықтап, кәсіподақ ұйымының атынан алынған бірнеше жаңағы сыйлықтарымызды апарып, сол қарттарымызды қуантып қайттық. Содан кейін сіздер енді білесіздер, Красноярдың саяжайында қарттар үйі орналастырылған. Сол қарттар үйін біз ешқашан да ұмытпаймыз, өйткені бізге әрі жақын жерде орналасқандықтан кейін және біле тұра біз енді ол қалыс қалған қарттарды ұмытуға болмайды. Сондықтан оларға да кешегі күні барып, өзіміздің сый-сияпатымызды беріп, алғыс күні де, қарттар күні де барып, осы қарттарымызды қадірлеп қайтамыз. Енді осы эфирді пайдалана отырып, мен енді мына қазақ ұлтына, жалпы жастарға бір кішкентай бір насихат айтқым келеді. Жалпы қазақ халқы, қазақ ұлты атам заманнан өзінің ата-анасын құрметтеген, қарттарын қадірлеген, бұл ел адамдары, төрдің көркі, қазыналы қарттарым деп жай айтпаған. Сондықтан енді қарттарымызды сыртқа қалдырмай, сыртқа теппей, тіпті жетімдерімізді де біз жаңағы жұртқа тастап кетпеген адамдармыз, жетімдерімізді де біз қадірлеген адамбыз. Сондықтан да ата-ананы бар кезінде сыйлау керек, бар кезінде қадірлеу керек. Әріптестеріңізді төл мерекелерімен құттықтауыңызға болады. Бұлдағы жексенбі күні сіздердің төл мерекелеріңіз, кәсіби мерекелеріңіз. Жақсы, рахмет. Енді мен осы Көкшетау қаласының барлық ұстаздарын, міне осы жексенбі күні ұстаздар күні, ұстаздар мерекесі, ұстаздардың жаңағы қазіргі басына үлкен осындай бір індеттің арқасында үлкен міндет артылып отыр. Сондықтан да құрметті ұстаздар қауымы, сіздерді мына кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Ұстаз ұлағатты есім, бұл шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт-бағдар беру ұстаздардың еңбегі бұл жерде зор. Сондықтан да енді әрдайым қасиетті тұлға ретінде ұстаздар ерекшеленіп жатады.
Устаздар барлықтарыңызды да, облыстың устаздары, жалпы өз мектебінің устаздарын осы төл мерекелерімен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық тілеймін, отбасыларыңызға қызық қуаныш тілеймін. Әрдайымда шығармашылық табыс, биік белестерден көріне беріңіздер. Қызық қуанышқа тоймаңыздар, бала шағаларыңыз аман болсын. Жанар Қайратқызы, біздің студиямызға келіп, ой бөліскеніңізге көптен көп рахмет, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет сіздерге. Құрметті ұстаздар, мұғалімдер күні мерекесімен баршаңызды құттықтаймыз. Шәкірттеріңіздің құрметімен ыстық ықыласына бөленіп жүре беріңіздер мерекелеріңізбен. Құрметті көрермен қауым, осымен әлеумет хабарының бүгінгі шығарылымы аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.